бірінші бұл есебімізде бізде формула болып тұр. Бұл толықтай косинустың екесілінген аргументінің формуласы болып тұр. Сонда косинус 2х үлкен немесе тен 2-ден 1 болады. Енді бірлік шеңберде 2-ден 1-ді белгілесек, ол осы жерде белгіленеді. Нүктелері боялады, себебі үлкен немесе тен деп тұрады, теңі бар. Енді косинус 2х-іміз үлкен болып тұр 2-ден 1-ден, сондықтан осы нүктеден ұстаймыз да оң жерін бояймыз. Шеңбердің сыртында осы жерін бояп қоямыз. Енді бізге 0 градус керек, сосын шеңбердің бағыты керек. Енді ана жерден 0 градусын ұстаймыз да, басында 0-ден жоғары қарай кетіп тұр. 0-ден жоғары қарай кетіп тұр, сосын косинус 2-ден 1-ге тең, ол бізде 60 градуста, пи бөлінген 3 болады радианмен. Енді осы 0 градусын ұстаймыз да, астына кетіп жатыр. Егер 0 градусынан астына кетсе, ол бізде теріс градустар болып кетеді. Сонда керісінше минус пи бөлінген 3 болады астына кетсе. Енді бізде мынау бірінші жауабы, мынау екінші жауабы, бағытқа қарап істесек. Енді бізде аргументі 2х тиісті тік жақша болады. Минус пи бөлінген 3 қосылған 2πn, пи бөлінген 3 қосылған 2πn тік жақша. Енді х осы жерде қалады, 2 арғы жаққа бөлініп барады. Сонда минус пи бөлінген 6 қосылған 2-лер қысқарып πn қалады. Пи бөлінген 6, 2-лер қысқарып, пиен қалады, тік жақша. Осы біздің жауабымыз болып тұр. Жауап бірінші болып тұр екен.